Қазақстан шикізат күйіндегі тауарды емес, дайын өнімдерді экспорттауға басымдық беріп отыр. Сондықтан елімізде жаңа кәсіпорындар салынып, бәсекеге қабілетті сапалы өнімдер шығаруға ерекше мән берілуде. Бүгін үкімет отырысында Қазақстанның экспорттық саясатын жетілдіру мәселесі қаралады. Сондай-ақ биологиялық өнімдерді сақтау мен тұрақты қолдану, әлеуметтік еңбек саласын цифрландыру жайы да сөз болады деп жоспарланып отыр. Бұл туралы алдағы жаңалықтар топтамасында толықтырып айтып береміз.